Шымкентте газель мен женгіл көлік соқтығысып, екі жасар бүлдіршін қаза тапты. Жарақат алған жет адам ауруханаға жеткізілді. Облыстық ішкі істер департаментінің хабарлауынша жол көлік оқиғасы қалар кесіндегі жаңа талап елді мекенінде болған. Екі жасар сәби жедел жәрдем жеткенше оқиға орында жан тәсілім еткен. Ал газель көлігінің жүргізушісі мен тағы төрт жолаушыға дәрігерлік көмек көрсетті. Олардың арасында 5 жасар бала мен кәмелетке толмаған жасөспірім бар. Соққының қатты болғаны соншалық екі көлікте жаншылып қалған. Қазір осы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды.